Сәлеметсіздер мен, бұл Recipe for Friendship бағдарламасы. Менің атым Алевтина Мадиярова. Өткен жолы Қазақстанда тұратын сербтердің мәдениеті туралы айтқан едім. Ал бүгін Қазақстандағы Сербияның елшісі Владан Матич мырзаның ақыл кеңесімен Гучаға келдік. Мұнда жыл сайын 4 күн бойына кернейшілердің дәстүрлі фестивалі өткізіліп тұрады. Биыл бұл айтулы шара 58-ші рет ұйымдастырылуда. Добро дошли! Астанада үстіміздегі жылдың қыс айында Қазақстандағы серб қоғамы өкілдерімен жылы шырайлы жүздесу болған еді. Жалпы елімізде серб ұлтының өкілдері аса көп тұрмайды. Әйтсе де, кездесуіміз есте қаларлықтай көңілді болды. Біздер тамақ әзірлеп, мәдениетіміздің өзара жақындығы мен ұлттық тағамдар, тіл туралы әңгіме өрбіткен едік. Астанада сербиялықтар аса көп емес, шамамен 5 отбасы. Біразы Алматыда тұрады. Олар да сондай көп емес. Баскетболдан жаттықтырушы 2 дәрігер бар. Барлығын қосқанда кішігірім колония болады. Ең қызығы, бізбен кездескендердің бәрі диаспораларыңыз бар ма деп сұрайды. Оларға жоқ деп айту қиынға соғады. Екі елдің шекарасы жақын тұр деп айтуға келмес, бірақ мәдениет пен менталитетте ұқсастық байқалады. Сербия мен Қазақстанды салыстыратын болсақ, екі елде халқының көп ұлтты болуымен, әртүрлі мәдениеттердің тоғысуымен ерекшеленеді. Осы жағынан келгенде бізге үйренісіп кету соншалық қиынға соққан жоқ. Дәлірек айтқанда, біздер 500 жылдай Осман империясының бір бөлігі болып келдік. Сондықтан Сербия шығыс мәдениетімен біте қайнасып жатыр. Сондай-ақ тағы бір таңғаларлығы, біздің мәдениетіміз шығыс пен Еуропаның және жерорта теңізі елдерімен де араласып кеткендіктен, бұл бізге бөтен емес. Балқаннан келгендер ақжарқын, кең бейілді, ерекше жандар. Олардың біздің елге тез үйренісіп кеткені де осыдан болса керек. Адамдармен араласқанда мәдениетіміз тұрғысында ешқандай проблема жоқ. Музыкадан бастап асханаға дейін ерсі нәрсені байқамадық. Екінші жағынан Қазақстанда түрлі ұлттардың тоғысында тұр емес пе? Сондықтан бұл да қала мен кең даланың мәдениеті секілді нәрсе ғой. Қазіргі күнде сіздерде де бізде де кез келген ұлтты түсініп араласып кетуге мүмкіндік мол. Сонымен біздер бүгін сербтердің ұлттық киімдерін тамашалап, оның қандай үлгімен жасалатындығына қанық боламыз. Менің үстімдегі нағыз ұлттық киім. Ол Сербияның орталығы Шумади аймағында бұрынғы заманда көп қолданылған. Қазақстандық сербтер дайындаған ұлттық тамақтарды үйреніп, оның дәмінде татып көрдік. Туы не деген керемет дәмді десеңші, мақтауға тұрарлық. Бәрекелді. Аңқыған жұпар иісін айтсаңшы. Сенсеңіздер, дәмділігіне айтар сөзім жоқ. Хор мен ән айту үшін аз уақытта тез үйреніп алуға болатын аймақтың ұлттық билерін тамашалаймыз. Әрине, сондай-ақ серб халқының жалындаған жансырын білдіретін музыка тыңдаймыз. Ол Керней мен Үрмелі аспапты оркестрінің фестивалі. Осы орайда серб мәдениетінің сан түрлі қызықтарын тамашалаудың сәті түсті. Сонымен 60 жылға жуық уақыттан бері Батыс Сербияда жыл сайын өткізіліп келе жатқан керемет фестиваль туралы Владан Матичтің өзі айтып берген болатын. Ерекше фестивальге қызыққаным соншалық, кернейшілердің өнерін өз көзіммен көру үшін сол жаққа аттанып кеттім. Біздер келген күні небәрі 2000-дай халық тұратын шағын ауылдың өздеріне тән мамыражай тіршілігі бар екендігіне көзіміз жетті. Жәрмеңкелер, ұлттық тағамдарға толы жаздық алаңқайлар, әрине сондай-ақ музыка үні барлық жерде естіліп тұрды. Ал мерекені жергілікті ақпарат құралдары үнемі насихаттап отырады. Ашылу салтанатының алдында кернейшіге орнатылған ескерткіштің қасында жергілікті арнаға шағын сұхбат беріп үлгердім. Сіз Гучаға алғаш рет келдіңіз бе? Алғаш рет келдім. Гучаға мен арнайы осы фестиваль үшін келдім. Мен бұл жайлы Қазақстандағы Сербияның елшісінен естідім. Білуімше, Гучаға осы уақытқа дейін Қазақстаннан ешқандай турист келмепті.
Біздің серп мәдениетімен жақынырақ танысып, музыкаларын тыңдау үшін арнайы келгенімізге көпшілік қайран қалып жатты. Қалай десек те, Сербиядан бізге келген жігіттер де қыздарымызбен жарасымды жұп құрып, отбасылы болып жатыр емес пе? Тап сол кезде тура 11-де зеңбіректің дауысы 3 түркін естіліп, серп музыкасы мен мәдениетіне арналған Собор Трубача кернейшілер мерекесінің шымылдығы ресми ашылды. Гуча туралы көбісі білет. Америкада да, Ресейде де білет. Гуча мен кернейді не байланыстырат деп үнемі сұрайды. Керней сербтердің ішкі құпиясын жеткізет деп үнемі айтып келем. Серб мәдениетінде кернейге теңгелер ештеңе жоқ. Осы кернеймен бостандыққа ұмтылдық. Осы аспаппен шаттанамыз. Бала туылғанда, үйленгенде, кернеймен той атқарамыз. Көңіліміздегі мұңды да осы кернеймен жеткіземіз. Фестивальдің бірінші күні әлемдік сахнаға ұмтылмай, өзіндік ерекшеліктерін сақтап қалған жергілікті оркестрдің өнерін тамашаладық. Мерекенің сәнін келтірген өнер ұжымы осы аймақтың рухын дәл жеткізе білген. Қандай жағдай болсын, мейлі үрей тусын, бәрбір керней үні шаттық пен қуанышты жырлайды дегенді аудармаяқ бірден байқауға болады. Гуча фестивалі биыл 58-ші рет, яғни 60 жылға жуық уақыттан бері өткізіліп келеді. Ал мына мемориалдық тақтада чемпиондардың аты жөні жазылыпты. Қанеке жақынырақ барып көрелік. Мерекенің қызған шағын соңына дейін күтуге де болатын еді, бірақ ол басқа әңгіме. Айтпақшы, серб фольклорының әлемге аты шыққан жұлдыздарының бәрі өнер жолын осы Гучадағы этнофестивальден бастаған. Мысалы, былтырғы мерекенің сәнін Горан Брикович келтірген екен. Осы жанрдағы мега жұлдыздар Горан Бригович, Деян Петрович, тағы да басқалардың мәнсәбі қалай басталғанын қайдам, бірақ олардың тап осыдан шыққандарына шүбәм жоқ. Өйткені Сербияда кезгелген адам жоқ дегенде керней немесе дабыл тартатын секілді болып көрінеді. Дегенмен музыкаға тағы да қайта оралармыз, ал әзірге серб халқының ұлттық киімдерімен танысып көрсек деймін. Сербтерде әйелдердің киімі көптеген мәдениеттердің әсері болса керек, өте эклектикалық. Киімдерінде түріктерге тән немесе көршілес халықтарға, сондай-ақ жалпы славяндарға ұқсас келетін ерекшеліктерді де байқауға болады. Алайда бұл әр облыста әртүрлі болып келеді. Көйлектері зығыр және жүн матадан тігіледі. Тұрмысқа шыққан әйелдер басына жүннен тоқылған шәлі ораса, ал қыздары қызыл бау тағып жүреді екен. Шаруа әйелінің киімінен басқа қалалық әйелдердің де киім түрлері бар. Оны жүннен немесе зығырдан және көпестер сырттан әкелген мақта матадан тіккен. Сербтерде мұны естек деп айтады. Ал мынау халина не болмаса антерия. Бұл енді біздің белдік пен белдемшеміз. Сондай ақ жапқышы пригачы да болады. Жаңа танысымның киімі жай айтыла салған сөз емес. Бұл шынымен де осыдан ондаған жылдар бұрын қолдан жасалған сандықта жатқан құнды қазына екен. Шынымен өте әдемі көрінеді екен. Даница Веселеновичке қараңыздаршы, ол Гучадағы ең әдемі қыздардың бірі. Үстіндегі киіміде ешкімді бейжай қалдырмас анық. Әрине, сізге де Сербияда ерекше ілтипат білдіріп жатса, много хвала деген сөзді айту керек. Тағы бір айрықша сәнді киімді Соняның үстінен де көресіздер. Ол мұнда ұлттық қолөнерді дәріптеуге келіпті. Менің үстімдегі нағыз ұлттық киім, ол Сербияның орталығы Шумади аймағында бұрынғы заманда көп қолданылған. Шумади ұлттық киімдері серб киімдерінің арасындағы ең танымалы десе болады. Бұл ел соншалықты үлкен болмаса да, әрбір аймақтарда, әрбір облыстарда, тамақтарында, киімдерінде, тілдерінде өзіндік ерекшеліктер байқалады. Соня ұлттық киімдердің күнделікті тұрмыстағы түрлеріне де тоқталды. Сербтердің аяқ киімі былғарыдан тігіледі. Сондай-ақ ерлер мен әйелдердің киімдері бір-біріне өте ұқсас болады. Тек мұнда бір ғана нәрсеге мән беріледі. Мынау сербтердің ұлттық аяқ киімі ме? Иә, бұл дәстүрлі бәтеңке. Оны опанак деп атайды. Түгелімен табиғи былғардан қолмен тігеді. Бұл ер адамдарға арналған. Мына жақ бөлігі тұмсығы ер адамның мәртебесін білдіреді. Ал әйелдерде ондай болмайды.
Егер де әйелдің жары қайтыс болса, үйдің қожайыны ретінде оған осындай тұмсықты аяқ киім киюіне болады. Серб тілінен аударғанда опанак алыс жолға киетін аяқ киім дегенді білдіреді. Ал бүгінде ол мерекелік киімге айналып кеткен. Қазірге дейін сақталып қалған ерлердің байырғы киімі туника тәрізді шиде, кошула, рубина және шалбар. Оны кенептен өзге мәутеден тар шалбар, чакшире, кең шалбар, потурлие тігетін болған. Бұрын Босния мен ежелгі Влахада ер адамдар мәуті шалбар пеленгер киген болса, қазіргі күнде тіпті навагица киетіндер де өте сирек кездеседі. Жалпы сербтердің ер адамдарға арналған киімін анықтап қарайтын болсаңыз, әскери пішін мен романтикалық мәнер бір-бірімен астасып жатыр. Өздеріңіз байқасаңыздар, ұлттық бас киімі әскери пилоткаға, әскер түсті галифе шалбардың кейбір жері милитарист стиліне ұқсас. Бірақ оны әдемі кестеленген жейде және гүлмен өрнектеп, жұмсақ жүннен жасаған етік толықтырып тұр. Бұл жерде де термені жүнмен айналысатын тоқымашылар мен кестешілерді де көресіздер. Өйткені бұл тау халықтарының барлығына тән ортақ ерекшелік болып табылады. Мына кілемге салынған өрнектер таспақаны білдіреді. Міне қараңыздаршы, нақыштары таспақаға ұқсап тұр. Егер мен сізге осындай кілем сыйласам, ал оған дәл осындай сурет салынған болса, ол менің ұзақ ғұмыр тілейтінімді білдіреді. Білетін адам түсіндірген соң өрнектің де мағынасын біліп алдық. Жалпы таспаққа бейнесін кілем бетіне түсіріп, сөмкеге кестеленуден басқа оны тіпті үйді безендіруге де қолданады екен. Мынау тоқыма білдегі. Оны қолдан аласыз ба? Әрине, көрсетейін бе? Өзімізге жақсы таныс, шығыс мәдениетінің бір-біріне дәл келетін кейбір ұқсастықтарын бұл жақтан да көп кездестірдік. Мысалы, мына мақпалдарға алтын мен күміс жіп кестені қазақтың да, Бұхардың да, тіпті Қырымның да өрнектерінен жиі байқайсың. Тойға да, мерекеге де, тіпті қонаққа да кие береді. Мақпалға еспе жіппен түскен өрнектер Қырымның қолөнер шеберлерінің туындыларын еске салып тұрғандай. Бұл өнер Сербияның оңтүстік аймағы мен Косоваға да тән болып келеді. Бұған да Осман империясының әсері болғандығы бірден байқалып тұрғандай. Мына шекпенге қараңыздаршы. Оны жасауға шамамен 8 айдай уақыт кеткен. Өйткені бұл кестеленбей жіппен тоқылған өрнек. Жіпті де қолмен ереді. Осының бәрін жаңа танысқан кейіпкеріміз көрсетіп берді. Естеріңізге сала кетсек, Алматыдағы сербтермен кездесуде ұлттық тамаққа көбірек көңіл бөлінген болатын. Балқандарда әртүрлі мәдениет араласып жатыр. Бізге түріктен енген тамақтар көп. Сондай-ақ, Чехия, Грекия, Германия мен Венгриядан қосылған тамақтарда баршылық. Шындығына келгенде, Дейян қазақстандық азық түлікті қолданғанды жөн көреді. Мен веналық шницельді жылқы етінен жасаймын. Осыны жылқы етінен жасаудың өзі Made in Казахстан деген емес пе? Десерт дайындауды да ұмытқан жоқпыз. Алманың ішіне қара өрік, жаңғақ, тосап, қарақат салып жасаған тәттімізде керемет болып шықты. Көріп тұрғандарыңыздай мұнда С витамині жетерлік. Қарақат, кепкен өрік. Мұның бәрі тұнып тұрған С витамині ғой. Ал қыста алмадан артық жемістің керегі де жоқ. Естеріңізге сала кетейін, Дейян Балқан және Түркі елдерінің гастрономиялық дәстүрі, олардың жалпы ұқсастықтары мен ерекшеліктері туралы арнайы кітапта шығарған болатын. Гучада аралас мәдениетті өз көзіммен көре алғаным жоқ. Мәселен, мұнда басқалардың ұлттық сорпасы чорба деп басқаша айтылады екен. Ал жер шарының басқа жерінде емес, тек Балқанда ғана керемет дайындалатын кебапты мұнда чивап-чичи деп атайды. Соның ішінде плескавицаның алар орны бөлек. Бұл атау өзгеше болғанымен де, бізде бөлкенің ішіне қалауыңызға қарай түрлі көкөніс, тұздық, дәмдеуіштер қосып, грильде жасайтын котлет секілді. Осындай стрит-фуд мұнда өте кең тараған.
Ал тамақтың көлеміне қарап, сербиялықтардың бойы не себепті 185 сантиметр болатындығын осыдан ақ білуге болатын шығар. Кез келген халықтың мәдениеті туралы әңгіме қозғалғанда, олардың ұлттық тамақтарына тоқталмай кетуге болмас. Қазір серб дәмінің кереметін көріп тұрмыз. Қазір біз Гучидегі фестивальде жүрміз. Бұл жерден арнайы тойға бармай-ақ, той орам жапырағының дәмін татып көруге болады. Айналаға қарасаңыз, барлық жерде мынандай қыш күбілерде дайындап жатыр. Ал олардың қаншалықты дәмді екенін айтып жеткізу... Рахмет, бола ма? Ту, не деген керемет дәмді десеңші, мақтауға тұрарлық, бәрі келді. Аңқылған жұпар есін айтсаңшы, сенсеңіздер дәміне айтар сөзім жоқ. Той орам жапырағын бірнеше сағат бойы қыш құмырада әзірлейді. Мұнда орам жапырақтан басқа көкөніс, сұйық ас та бар шығар. Бірақ орам жапырақтың алар орны бөлек. Бірнеше сағат бойы баппен олжып пісет. Осыған қарап аспаздың шеберлігін байқайсың. Сербияда болған бірнеше күн ішінде орам жапырақтың небір түрін татып көргендіктен, енді маған сарапшы болған артықтық етпес. Сербтерде тау халқы болғандықтан, етшеуден де алдына жан салмайды. Микрофонды күрекке ауыстырудың сәті енді келіп тұрғандай ма қалай? Мұнда халықтар достығында көруге болады. Шошқа етін тәуір көретіндер торайды отқа қақтап жатса, қой етін ұнататындарға мархабат. Мінекей, қозы бар. Кезгелген құрлықтағы секілді ет пен сүтті таулықтардың дәстүрлі дәмдеуге болады. Сүт өнімдері ішінде ең танымалы балқытылған ірімшікке ұқсас созылмалы йогурт. Ал оның қаймақ деген атауы өздеріңізге жақсы таныс. Сондай-ақ, есте сақтайтын нәрсе, мына тағамдардың барлығын дерлік үйде жасауға болатындығы. Осы орайда Қазақстандағы сербтердің бізге қандай дастархан жайғандығын еске түсіріп көрелік. Десек те, әңгіме аспен біте қоймас. Осы ретте серб фольклоры фестивалінде өз көзіммен көрген ұлттық билер туралы аз кем әңгіме қозғағанды жөн көріп отырмын. Фольклорлық билердің ішіндегі ең көп тарағаны коло. Атауының өзі де шеңбер жасап жүру дегенді білдіріп тұр. Музыка ойнаған сәтте билей жөнелетін ғажап көріністі қазір де жиі көресіздер. Жалпы коло биінің ондаған түрі бар екен, бірақ оның ең күрделісін сахнада кәсіби бишілердің орындауында тамашалағанға ештеңе де жетпейді. Егер де өзіңізді көпшілік арасында билеп жүргендердің бірімін деп ойласаңыз, мұның еш сөкеттігі жоқ. Қатарымызға қосылып, жаныңдағы адамның қимылын қайталай берсеңіз болғаны. Ал мен Сербиядан музыканттармен тілдеспей кете алмадым. Дейан Лазаревичтің оркестрі жергілікті жұртқа өте танымал екен. Алмаған халық музыкасында өзінің шығарғандарында орындайлатын мына баланың талабы таудай болып көрінді. Гучиден Қазақстанға үлкен сәлем жолдаймын. Мерекенің барлық жерден өтіп жатқанын өздеріңіз көріп отырсыздар. Мен Дейан Лазаревич және менің оркестрім Кернешілер фестиваліне қатысып жатырмыз. Өзім бала кезден өнерге жақын болдым. Бұған мені әкем баулыған болатын. Айналамыздағының бәрі де керней тартып жатыр. Музыка менің жаным десем болады. Осынау керемет бимен үрмелі аспаптардың сан түрлі дыбысы Гучада жылына 4 күн тоқтаусыз естіліп тұрады. Сағатқа көз салсақ, түннің бір уағы болыпты. Бірақ осымен сербтердің Гучадағы фестивалі аяқталады екен деп ойласаңыз, қателесесіз. Өйткені бұл мереке 4 күнге созылады. Одан өзге, кернеші ескерткішінің жанынан дәл бүгінгідей, таңғы тура 7-де шеру басталғанда, қала халқы қайта оянып, мереке одан әрі қыза түседі. Фестиваль күндері таңғы сағат 7-де зеңбірек 3 дүркін атылғанда, оркестрдің үні халықты тәтті ұйқыдан оятады. Бәрі тағы да келесі күннің мерекесін бастау үшін кернешіге орнатқан ескерткіштің қасына жиналады. Сербиядан аттанып бара жатып, ақыл кеңестері мен көрсеткен қошеметі үшін осы халықтың Қазақстандағы өкілдеріне алғысымды айтқым келеді. Сербия мен оның мәдениетімен танысу есте қаларлықтай болды. Ал Recipe for Friendship бағдарламасы болса, Қазақстанда тұрып жатқан көптеген ұлттар мен ұлыстардың мәдениеті мен дәстүрін, мерекесін таныстыруды одан әрі жалғастыра бермек. Келесі кездескенше.